Кім алай ағай? А, ұят болды біздікі. Извините, Айхан Қуаныш. Апайдың көзінен таныдым. Точно балама. Кесіп тастайсыз ғой, если что. Ничего себе. Кім еді? Бибігүл апай ғой. Бақтыгүл апай. Бибігүл апай ғой. А, Бағдагүл апай. Извините, апай. Мен бір А, мынау кітапханашы апай ма? Бибігүл апай ма? Бағда. Иә, Бағдагүл апай. А, кім есі, Бибігүл, қалай, кітапханашы. Так. Это которая в библиотеке. Что? Библиотекарша. Серьезно, что ли? Айтып тұрмын ғой, что-то знакомое лицо деп. А, Бағдагүл апай ғой. А, я точно. Иә, ұқсайды. Бағдагүл? Кітапхана апай ғой. А, А, иә. Точно. О май гад, иә. Кітапханашы Бағдагүл апай ма? Бағдагүл апай. А, кім бар? Райля апай. Райля апай. Ұқсайды. Ұқсайды. Бір апайға ұқсатып отырмын. Бірақ кім екенін білмеймін. Қойшы, дым ұқсамайды Райля апай. Райля апайға ұқсамайды ғой. Ой. А, знакомый. А, Райля апай ма? Апайдың көзінен таныдым. Болды, болды, қазақ тілі әдебиеттен бес қойшы. Райля апай? Серьезно? Ұқсайды, иә, шынымен де. Көзі көзі ұқсайды. А, Райля Қуанышевна емес па? Иә, Райля Қуанышевна ғой. Райля Қуанышевна ғой. Чоксың болды. А, Райля Қуаныш. Молодец. Райля Қуанышқызы. Дұрыс. Смотри, Райля апай. Дұрыс. Райля Қуанышқызы. Райля апай емес. Райля апай. Райля апай? Райля Қуанышевна? Да, да. Манаргүл апай. Жоқ, ұқсап тұр біреуге, бірақ кім екенін таба алмай жатырмын. Сол. А, ұят болды біздікі. Манаргүл апай. Шынымен ұқсайды екен ғой. Ә, мен айтайын ба? Ответ. Манаргүл апай. Мен вообще ұқсап жоқ. Танымаймын. Танымаймын дегенде кім емес па? Манаргүл, Манаргүл апай ма? Мә, точно Манаргүл апай ғой. Мә, сәй. Все, инфо бес. Инфо бес. Кім, кім? Манаргүл апай. Дұрыс. А, и. Мынаны қарашы, жалғыз. Манаргүл апай ғой мынау. Ма, иә, Манаргүл. Манаргүл апай ғой мынау. Манаргүл Ақылбекова информатикадан береді. Манаргүл Ақылбекова. Молодец. А, да? Да, это она. Сразу узнаю. Манаргүл Ақылбекова. Да, Манаргүл Ақылбековна. Мә. Аман болсын. Алтынгүл апай. Алтын апай ма? Физика демеші. Мен үйреніп қалдым енді. Алтынгүл апай. Дұрыс. Алтынгүл апай. Дұрыс. Апай ой. Алтынгүл апай. Иә, бәсе көздері ұқсайды. Это она? Ее глаза не изменились, реально. Следующий. Алтынгүл апай? Иә. А, А, Ұштап қойған. Алтынгүл Алтынгүл апай. да. Молодцы. Білмеймін. Жоқ, мен тоже білмеймін. Назира апай ма? Вообще ұқсамайды ғой. Иә. Тым ұқсамайды ғой. Ұқсамайды. Мен басқа апайға ұқсатып отырмын. Да, бәсе. Ей, қой, қарашы, Назира апай. Не похоже же. Похоже. Назира Назира апай? Ничего себе. Реально? Вообще не похоже. Кім апай? Құқық негіздерінен береді. Ана құқықтан. Құқықтан беретін апай ғой. Құқықтан береді. А, кім? Кім апай ғой ана? Құқықтан береді. Нұргүл апай. Иә, Нұргүл апай. Бәсе. Нұргүл апай. Құқықтан. Иә, иә, иә. Новый фото. Амина апай. Нұргүл апай. Ма, я. Нұргүл апай, иә, Нұргүл апай. А, это учительница апай, которая тарих ведет, да? Нұргүл апай, Нұргүл апай. Да, да, молодцы. Это по истории Казахстана преподавательница молодая завуч. Нұргүл апай? Да, я не помню ее имя, простите. Гималай ағай ма? Тоже изменился, да, вообще не похож. А, кім? Гималай ағай ма? Бәсе. Вот, танымаймыз біз қатты. Гималай ағай. Дым ұқсамайды ғой. Ұқсамайды ғой ағай. Оғай ағай. Теннис. Теннис. Ана үстел теннисінен береді. А, Гималай ағай. Гималай ағай емес па? Иә. НВП ағай? Екінші дене ағай емес пе? Дұрыс. Ана екінші дененің ағай емес пе? Гималай ағай ма? Иә. Жас апай, потому что андай нелері цветной, да? Бір жас апай болу керек. Фото. Райхан апай. Райхан апай емес пе? А, Райхан апай. А, ұқсайды, иә, кішкене келеді. Райхан Қуанышты емес пе? Бәсе. Прям көздері ұқсайды. Райхан Қуаныш? Райхан Қуаныш? Мы собственную кураторшу не узнали. Простите, Райхан апай. Анаргүл апай емес пе? Химия апай емес пе? Дұрыс. Бәсе, айттым ғой. Райхан апай. Дұрыс. Иә. Райхан апай. Райхан Қуаныш она? Да. Реально? Милашка. Да. Извините, Райхан Қуаныш. Потом что? Серьезно, это Райхан Қуаныш? Жас апай. Райхан апай емес. Дұрыс. Да? Классно ойланып, по идее. Қабағын түйгені бір апайға ұқсас ұқсап тұр. Мына кісі Анаргүл апай болмаса білмеймін. Бәсе. Анаргүл апай емес па? Дұрыс. Физика апай, Анаргүл апай. Анаргүл апай. Дұрыс. Бәсе, білдім бұрын. Анаргүл Нұрпейіс. Анаргүл Нұрпейісовна? Ұқсайды ғой. Ұқсамайды ғой. Ұқсайды ғой. Анаргүл Нұрпейісовна. Да, молодцы. Корейский фильмде актриса ұқсайды. Анаргүл апай емес пе? Бәсе. Бір жері ұқсап тұр. А, Анаргүл Нұрпейісовна? Анаргүл Нұрпейісовна. Ұқсамайды ғой. Вообще. Ұқсамайды, вообще ұқсамайды. Амина апай ма? Иә. Мәссаған. Ұқсамайды. Амина апай ма? Тұршы, ұзақ, мен де бірдеме айтайын. Көзіне қарай. Жоқ, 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 пока что Кішкене ойланайық. ойланайық. Кесіп тастайсыз ғой, если что. Кесіп тастайсыз, бәрі по-любому кесіп тастайсыз ғой. Осы жерді қалдыра аламын. Бейне. Амина апай емес па? Дұрыс, Амина апай емес. Орталық шейін. А, кім ғой? Сен бірге саған сен екеуінде болған кісі ғой. А, Амина апай ма? Иә. Күшті ғой. Амина апай. Амина апай емес. Дұрыс. Амина апай. Дұрыс. А, Амина апай ғой мынау? Иә. Амина апай ғой, сөйтіп. А, Амина апай ма? Дұрыс. Молодцы. Алмайды ғой. Амина апай. Дұрыс. Амина Беркеновна? Да. Бәсе? Мынаны қалай табамыз ағай? Бәрі тапты. А, Самал апай емес па? А, иә, точно. Самал Бейімбетовна емес пе? Дұрыс. Бәсе. Самал апай. Самал апай. Иә. Бәсе. Ту бағам бері айтып отыр. Самал апай, Самал апай. Самал апай емес, Дұрыс. Иә. Дәулетбекке ұқсайды, иә, баласы ұқсайды. Бірақ көзіне. Аяуға ұқсайды да. Көзіне қарай. Көзіне қарап тұрмын. Қасы томпақ па, томпақ? Қыз бала. Қыз. Это мальчик? Ну, әйел адам ғой, да? Динара болса. Гүлмира, а, бұл дейтін кім ғой? Динара Марат емес пе? Қысқынына көрініп тұр ғой бірақ. Динара Маратовна. Ұқсамайды ғой. Вот енді бар ғой, кішкене тәрбие завучына чуть-чуть ұқсайды анаған қарағанда. Мына жерде көзі ұқсап тұр апайдың, конкретно тәрбие завуч. Бүйтіп қарап отырсам, бірақ. Бәсе, білдім, тәрбие завуч көзі аумайды кәдімгі бар ғой, Динара Маратовна. Мен завуч деп айттым ғой мен. Сен просто завуч дедің ғой, сен конкретно завуч қандай түрі? Әдебиеттен беретін завуч дедім ба бірден?